Шымкентте полиция департаментының лауазымды қызметкері өзіне қол жұмсады. Баспасөз қызметінің жетекшісі Мөлдір Бекеева өмірден баз кешуіне генерал-майор Қайрат Дәлбеков пен бірқатар әріптестерін кінәлап хат жазған. Мен сындым, сабырым таусылды. Бүгін Шымкент қаласы полиция департаментіндегі қызметімнен кеттім. Жай кеткен жоқпын, үстімнен қылмыстық іс ашылған соң кеттім. Себебі Дәлбеков мырзаның алдына шындықты айтып, бір емес бірнеше рет барғанымда ол мені тіпті тыңдағысы да келмеді. Ашылған қылмыстық істің өзі 100% сол кісінің қолымен жасалып отырғанына сенімдімін. Мені жұмыстан өз еркімен кетіру үшін жасап отырған кезекті іс-әрекеті ғой. Мен енді жұмыстан ғана емес, өмірден кеткенді де жөн көрдім. Озын сонар қоштасу хатын жазған Мөлдір Бекеева бір уыс дәрі ішіпті. Содан уланып аурухананың жан сақтау бөліміне жеткізілген. Оның мұндай қадамға баруына өзіне қатысты қылмыстық істің қозғалуы себеп. Яғни наурыз айының соңында Мөлдір Бекеевінің дауысына ұқсас біреу аузына келгенін айтып, балағат сөздермен қоластындағы қызметкеріне жекіп жатқаны әлеуметтік желілерге тараған. Алайда мұны басшылықтың қолдан жасаған қастандығы депті баспасөз хатшысы. Тіпті полиция департаментіне жаңадан басшы болып келген генерал өз тамыр таныстарын жинап жатыр деп жазғырған. Алайда бұл туралы Қайрат Дәлбековтың өзінен түсінік алу мүмкін болмады. Есесіне кадр басқармасының бастығы өзін өлімге қиған Мөлдір Бекееваның жазбасы бойынша тергеу басталғанын жеткізді. Суицид бойынша қазіргі таңда өзіне қол жұмсау жайты бойынша Қаратау аудандық полиция басқармасының Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 105-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Бұған қатысты Дәлбековке де қандай да жаңағы іс қозғала ма, тексеру жүргізіле ма? Оны қосымша Ішкі істер министрлігі тарапынан нұсқау келген жағдайда қосымша хабар береміз.